halkın ünü, adet korpu, salt östürü sezilip duru gerek. Sonda gana ən köngüldün ajarı bolmaq degen eken Danish Rakhshov. Armardaqta ayın Jetsu arnasında ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ үні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы дәстүрлі әнші Абылайхан Қармысов. Қош келдіңіз аға. Сәлемет. Төрлетіңіз. Қармысов Абылай Жұмаділұлы 1960 жылы 25 қазанда Панфилов ауданы Сарыбел ауылында дүниеге келген. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармониясының жеке дауыстағы әншісі. Абылайхан аға, тағы да қош келдіңіз. Енді біз студиямызға сізді бірнеше рет шақырған болатынбыз. Енді осы жолда Данеш Рақышев ағамыздың көзін көрген, мұрасын бойға сіңірген төл шәкірті ретінде бүгінгі бағдарламамызды сол кісіге арнасақ. Рахмет. Иә, Данеш аға енді осы мынау Жетісуда өзіндік өрнегімен, орындаушылық шеберлігімен мектеп қалыптастырып кеткен адам ғой осы. Әнші композитор, шында да бүгінгі бағдарламаны сіздерге айтқан кезде мен бұрын елдің бәрі орында бүрген әлі емес, көп орындала қоймаған, көп насихаттала қоймаған әндерінен кішкене дайындалып келдім. Бағдарламамыздың шымылдығын қандай әнмен ашамыз? Енді бағдарламаның шымылдығын Әбен Дәуренбековтің сөзіне жазылған Данеш ағаның әні «Жер сұлуы, Жетісу» деген әнмен ашып берейін. Өйткені сөзіміздің Жетісу ғой енді. Жетісу теле арнасы сөздерге арнап, сіздердің осы жаңа бағдарламаларыңызға арнап, сол әнімен бастап берейін. Бәрекелді. Келді. Шайдан алып отырыңыз.
Енді осы әннің тарихына тоқталсақ, өткен біздің бағдарламада әнді орындап қана қоймай, оның шығу тарихына тереңнен үңілеміз ғой. Дұрыс, енді бұл сөзі жаңаға Әбен Дәуренбековтің ақын. Өздеріңізге белгілі осы Жетісудағы кезінде Дәнеш ағалармен бірге жүрген, бірге өмір сүрген қатарлас әйгілі ақын ғой осы Жетісудағы. Екеуінің мынау қарматастар шығармашылық бірлестіктеріне көптеген әндер туындаған. Соның ішіндегі осы бір ең бір классикалық деңгейдегі Дәнеш ағаның композитор ретінде бет бейнесін көрсететін осы бір тамаша ән әдейі бастап отырмын осы әнмен. Әрине осы Жетісудың жаңағы символындай болып кеткен ән Жетісудың табиғатын, әсемдігін, көркемдігін, сұлулығын бейнелейтін керемет ән арнайы осы Жетісуға. Арнап осы бір жер сұлуы Жетісу деп бір ән шығарайықшы деп екеуінің қаламынан туындаған ән ғой. Жетісудың сұлулығына, осы туған жеріне, осы Жетісуға арналған сондай ән. Енді былай қарап отырсақ, Дәнеш Рақышевтың шығармашылығында Жетісуға арналған бір ғана емес, бірнеше әндері бар. Мысалы, солардың біреуі Тоқпай Исабековпен бірігіп жазған Жетісу деген әні. Иә, Тоқпай аға менен де бірігіп жазған әні. Ол енді осы Жетісу Жетісудың алдында шыққан ән. Жетісу деген ол бұрындар Дәнеш аға өзі радиодан көп айтылған әннің бірі. Әдемі ән, өте керемет. Енді дәл осы Тоқпай Исабековпен тағдырлас, мұңдас, Құрманбай Толбаев дегенде ақынмен шығармашылық байланыста болған екен білуімше Дәнеш ағамыз. Иә. Өздеріңіз білесіздер, Дәнеш аға осы қазақ жерінде туып, бірақ Қытай жерінде өсті ғой. Сол Қытай жерінде өсіп, сол жақта өмір сүріп жатқан кезде мектепте бірге оқыған дос екен Құрманбай Толбаев деген. Ол кісі өз бала кезден досы, екеуі бала кезден бірге өскен, осы дүниеден өткенге дейін екеуі керемет жақсы қарымдасты, бауыр туыстай боп өмір бойы солай сыйласып өтті. Құрманбай ағамызды көрді, өзім Алматыда тұрды кісі. Алматыға барса болды, сол Құрманбай Толыбаев ағамыздың үйіне баратын. Сол жердегі басқа туысқандар, жаңағы інілері ой аға деп ренжиді. Кешке дейін сол Құрманбайдың үйіне барасыз деп. А бірақ екеуі бір біріне жаны жақын адамдар ғой. Тоғыз шығармашылық жаңағы әңгімелері де табиғаттар ұқсас. Иә, ұқсас өздері. Ол кісі де осы Әсет туралы кітап жазып үлгірді. Енді Дәнеш аға туралы, сол кісінің өмірі туралы кітап жазамын деді дағы үлгірмей кетті. Ол кісі қайтыс болып кетті. Осы Дәнеш ағадан кейін кетті. Сол кісінің екеуінің жаңағы шығармашылық бірлестігінен әйгілі Дәнеш ағаның атын композитор ретінде таныстырған саясында Алманың деген ән білесіздер осы көп айтылып жүр. Әйтеуір қандай бір республикалық болсын, байқаулар болсын, Дәнеш деген кезде сол саясында Алманыңды қосатты, соны обязательно айту керек деген сияқты. Кітап жазған кезде де жаңағы тақырыбын саясында Алманың деп алыпты. Мынау Нұржан деген ең кенже шәкірті ғой, мына Алматыда сабақ береді осы. Сол да Дәнеш ағаның осы шығармаларынан кітап шығарды ғой, ағаның жинақтап. Сонда жаңағы саясында Алманың деп тақырыбын қойған екен. Өте дұрыс, өйткені ағаның ең бір классикалық деңгейде. Олай дейтініміз біз ғана емес, осы қазақтың білгірі ұлы жазушы, академик жазушы Мұхтар Әуезов оң бағасын берген ән ғой ол енді. Мынау әннің тура арқаның анау классикалық деңгейдегі әндеріне жете қабыл ән екен. Сен өзің мықты композитор екенсің деп жаңағы бағасын берген ғой. Дәл осы танымал әннің сөзін жазған Құрманбай Толыбаев. Иә, сөзін жазған жаңағы Құрманбай Толыбаев. Енді саясында Алманыңды айтпай ақ қояйын, оны айтып жүрміз ғой. Енді мен мынау екеуі бірлесіп жазған мына құрметті көрермендерімізге құлағы кішкене үгіт насихат болсын, таныссын деген ниетпенен сирек орындалған әні Айны Бұлақ деген ән. Соны орындап берсе. Бәрекелді. Басынан сарғырап Айна бұлақ айау қалалалу
doyam sıkıdık da ağa doğay sayra kolla susuldağım kök şalıgan bir arasala hayo Arındoy yastıktın mayda vurak gittin soy talıda sevleti ganday tas bulak su o tadıdı balday şarkta ağam oyri yal samgarsın bayağı Yastık şak şalkı vratkan ahayom halalalo halavlilo dolgan oğam mızgımaz tavlar tulgaz kitin soy talıda sevledi tas bulak su tadıdı balday. Beu şirkin. Деген осындай бір қызықты ән. Бұл әннің енді тарихын айтып отырсақ, негізі мынау Айнабұлақ деген бізде мына Айнабұлақ станциясы бар деген сияқты ғой. Негізі оған арналмаған. Бұл Айнабұлақ деген Қытайда. Бұлар Қытайда бірге оқып, бірге жүрді ғой жас кездері. Сол Қытайдағы бір Айнабұлақ деген ауыл бар екен кәдімгі сондай. Өзен соған арналған екен. Енді осы жаққа келгеннен кейін енді ол кезде Совет үкіметі кезі Қытайдың жаңағы территориясын болмаса сол жерін үгіт насихат жасауға болмайды. Сондықтан ән қор болып кетпесін деп әнді сөзін қайта жазған. Осы Айнабұлақ деп атын қалдырып жаңағы Китің сай, жаңағы Талды деген өзінің туған жері осы жақтағы Жәргенттегі Талды ауылындағы жаңағы бел жайлаудағы Китің сай деген жайлау бар. Соларды келтіріп жазған екен. Тасбұлақ деген бұлақ бар. Соларды келтіріп. Енді бұл әннің құрылымы өзіңіз байқап отырғандай өте қызықты. Басқа бір әндерге ұқсамайды. Ежелгі дәстүрді сақтап керемет шығарған ән де. Кішкене күрделі ән орындауға сондықтан шығар. Мынау арнайы жаңағы музыкалық оқу орнын бітіріп осы мына ұстаз алдынан тәлім алған адам болмаса жай әуесқой әншілер айта алмайды бұл. Бұның сол әннің күрделігі, әннің орындалмай жүрген себебі де сол шығар деп ойлаймын. Аға өмір бойы жаңағы осы әнді ән жолында, өнер жолында адасқан жоқ. Ылғи өмір бойы осы әндерін насихаттап, өмір бойы осы өнер саласында істеп, филармонияда өлер өлгенше осы дүниеден өткенге дейін осы сахнадан түскен жоқ ол кісі. Әнге адал болды. Е, аманатқа адал болды ол кісі. Енді Дәнеш Ақышев ағамыз қазақ ақындарының бір шамасымен шығармашылық байланыста болғанын білеміз. Енді солардың бірі Мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаев. Алайда екеуінің байланысы жайлы көп айтыла бермейді дерек. Неліктен деп ойлайсыз? Енді Мұқағали Мақатаев бенен де жолыққан ол кісі. Жолығып бір таң жаңағы әңгімелесіп дегендей жаңағы ол кісі өлеңін оқып бұл кісі әнін айтып сонда өзі бір кітабын сыйға тартқаны бар. Оның кейінде енді аға сыртта жүрді. Ол кісі Алматыда, Алматыға бір арнайы шақырмаса, арнайы бір жұмыс болмаса ол кісі бара бермейді ғой. Сол Мұқаңменен бірнеше рет кездескен шығар. Дегенмен сол
Мұқағали ағамыздың өлеңдерін бұлсы оқып, он шақты өлеңіне ән жазды. Енді бір кереметі, бұл Мұқағалидің тақырыбына, Мұқағалидің өзі мынау тауда, сол тауда жаратылған адам ғой. Дәнішаға да сол. Өзі рұқсасты. Оның үстіне Дәнішағаның енді былайша айтқанда нағашылары болып келеді Мұқағали. Екеуінің ішкі жан дүниесінде ұқсастық бар. Болмыстары бір. Болмыстары бір. Бір өңі мына қазақи жаңағы болмысты жақсы танитын, сөз тани білетін, сөздің мәйегін түбіне дейін ұға алатын композитор ретінде де осы Мұқағалидің өлеңдеріне жазған әндері де керемет. Соның бірнеше өлеңді орындап жүрміз. Бүгін енді мен сол көп орындала бермейтін мынау әннен гөрі әннен де жоғары мынау реквием дейді ғой, қоштасу, мына композиторлардың ақындардың өзінің бір Мұқағалидің мынау жанымен қоштасқан, өзінің жанын аққуға теңеп, өз бәлінісіне жатып ауырды ғой сол кезде, аққуға теңеп жазған бір ұзақ өлеңі бар. Соған қатты тебіреніп Дәнішаға да осы бір өз қайтыс боларының алдында осы бір 60-тан асқаннан кейін бе осы ән шықты. Жалпы өзі Мұқағали ақынның шығармасында аққу деген тақырып өзі жиі айтылады ғой, аққулар ұйықтағанда деген поэмасы бар. Иә. Шынында да сол ана аққуды өте өте киелі құс, соны адамның жанына, адамға теңеп өлеңдерін оқып отырса енді керемет қой енді. Соны түсіне білді ма, соны өзі жанына жақын көрді ма, соны тебіреніп ағада сол аққулар қош болыңдар деген ән жазған, соны айтып берейін. Бара жатыр аққу қазытар, қош енді қош болыңдар, гәп көп назыдар. Кеудемде күн көрінген дастан қалдау, дастан қалдау. Киелі қанатымен аққу жазған, аққулар кешіріңдер жазықтымын. Қараймын керуенің қажып бүгін. Адасып кетті ау бір сендерменен алапат күшіменен нәзігім. Сыңғылдап соғылған доу қанаттарын, табалмай қалдау менен таға жаным. Үзілген жолдарыңа ә
karaktarım, karaktarım. Özümge janarım dol sabah tadım. Ah köldün aydın töse şimaylağan solular jatır sen o kıymay dağdan. Ah kubup nige kahanam jaralmadım, jaralmadım. Adam bu özüm öze simay baram. Ah kular aldanış ben arman bedin. Hoş endi kanatım yok samgar benim. Anılarımsın sicillap kaldav mene kaldav mene. Yetim süre kaldım melim. Nularımsın sijalap kaldav mene kaldav mene. Şeyden alıp oturmaz. Degen eken, bu o sen indi şında da Әлі есімде, 92 жылы аға қайтыс болғанда қазіргі филармония бұрынғы ескі театр сол жерде жаңағы қойып қоштасты ғой, ел қоштасып, ел күңіреніп. Сонда осы әнді қайта-қайта қойып қойыпты, ел қайта-қайта. Мына ән ағаның өз орындауында. Біз енді ол кісінің дәрежесіне орындауда шеберлігіне жете алдық па, жете алмадық па білмейміз. Орында халық, мына тыңдарман, көрермен өз бағасын бере жатар. Дегенмен осы ән ағаның бір өз жанымен қоштасқан сияқты, керемет осы өмірімен қоштасқан сияқты, солай шыққан ән сияқты көрінеді тұрады. Мұқағали ақынның жан дүниесіндегі жалғыздықты ағамыз дөп басып келтіре алған сияқты. Иә, осы мына күй арқылы. Кейде осы Мұқағали ағамыздың өлеңдерінің бәрі турында мұң менен жаңағы философиялық ойы бар. Керемет сондай ар жағында түкпірінде үлкен қайғы жатқан сияқты ғой, ой жатқан сияқты. Кейінгі мынау жас композитор соны түсінбейді да секіретін билейтін әнін шығарады да. Ол дұрыс емес қой. Мысалға мынандай сөзге билейтін ән жазсам басқара ғой мынау деген.
Сонда енді мына екеуінің творчество байланысында бірін-бірі ұққаны, ақын мен композитордың бірін-бірі түсінгені, іштей жан дүниесін біріккені сондай дүниеден осындай бір керемет ән шығады деп ойлаймын. Жүрекке жететін. Иә, жүрекке жететін. Бұны көбінесе осы кейінгі кезде мен мынау Әділқазылар алқасының мүшесі болып көп мынау жаңағы байқауларға Әділқазылар жасадым. Сонда осы көбінесе Мұқағалидің әсіресе өлеңдер жазылған әндерден байқау болады ғой. Сонда осы әнді айтып келетті. Жаның жылайды енді. Ағалыңның айтуынан үйренгім. Анау жеткізбейді, әнді түсінбейді. Әнді түсіну керек та. Мана сөздің ішіне ену керек. Бұл не туралы айтып жатыр? Осы енді ағаның өзі осы көп айтты. Гастрольдік концертте жүргенде, жай бір отырғанда да осы әнді пісіру үшін бе екен, маған сол үйреніп алсын, бойына сіңіріп алсын деген ой ма екен, осы әнді көп айтты. Содан енді бойыма сіңіп қалғаны ғой. Менің өзім түсінігім осылай осы әнге деген. Ұғымым сондай солай. Мен сол өзім қаншалықты қабылдадым, қаншалықты түсіндім, соншалықты жеткізуге тырыстым. Көрерменге жеткізе алдыңыз деп ойлаймын мен де. Енді ер адамның жан дүниесін ер адам ғана жақсы түсінеді деп айтып жатады ғой жалпы қоғамда. Енді Дәнеш ағамыздың шығармаларына қарап отырсақ, әйел адаммен де бірлесіп жазған әні бар екен. Мәселен, Марфуға Айтқожинаның айтшы не дейін деген өлеңін алып, соған ән жазған екен. Енді осы әннің тарихына тоқталсақ алдымен. Айтшы не деген, неден деген ән, бұл өзі ертеде шыққан ән, сол менің бір жас кезімде. Маған сол ә дегенде әнді үйреткен кезде, осы әнді, осы бір жаңадан шыққан ән еді, үйрен, осы айтып жүрсіп, мен жас кезімде көп айттым жаңа гастрольде. Кейіннен барып айтылмай кетті. Бұл да өте сирек айтылатын ән. Бұны негізі Айша не деген әнді мынау қазіргі сол кездегі эстрадалық бағыттағы сол әндерге қарай икемделіп жазған. Негізі бұны сол кезде дүрілдеп тұрды ғой Мақпал Жүнісова деген әнші қарындасымыз, замандасымыз. Сол кісіге арнап жазған ән еді. Сол кісінің дауысына лайықтап мүмкін сол Мақпал айтса деген. Бағын ашады ау деп осы әнші. Иә, бағын ашады. Шында да Мақпал оны айтса, шында да бағы ашылатын ән еді. Бірақ әйтеуір аға сол Мақпалға бере алмады, жеткізе алмады. Қазіргідей заман емес қой кезде. Ол үшін барып жолығып беру керек. Енді Мақпал замандасымызға мүмкіндігі болса, бір кездессем, болмаса арнайы барып осы әнді бір радиоға жазсам, бір дискіге жазсам, сөйлеген бар, мүмкін өзіне берсем, ағаның аманат етті деген, менің де өзім бір ойым бар. Сол әнді айтып берейін, Айша не деген, Марфуға Айтқожинаның өлеңінде жазылған ән. Неден көңіліңді қалдырдым? Айшы, неден үмітіңді талдырдым? Айшы, неден тұтандырып бер оқты? Неге сонша жүрегімді жандырдың? Айшы, неден тұтандырып бір отты? Неге сонша жүрегімді жандырдың? Неге сонша жүрегімді жандырдың? Ай шалдыңда нәзіктіктен бездім бен. Айшы, оқыс мінезімді сездің бен.
Ayşın edin gönüle de kaldırdım. Sensiz tünde öz betim ben kezdim ben. Ayşın edin gönüle de kaldırdım. Sensiz tünde öz betim ben kezdim ben. Sensiz tünde öz betim ben kezdim ben. Men ömürden jaralangan kiyegim. Men üşün sen kıran şalmas biyegim. Men üşün sen ağından da tonuğen. Sonduktan da men özünü de süyübim. Men üşün sen ağından da tonuğen. Sonduktan da men özünü de süyübim. Sonduktan da men özünü de süyübim. Sonduktan da men özünü сөйебем. Бәрекелді. Қарап отырсақ, бұл ән сүйіспеншілікке, махаббатқа арналған сияқты. Иә. Енді сол Марфуға апамыздың өзінің бір ғашығына, өзінің сүйген жігітіне мекен азаматына арнаған өлеңі болу керек, соны тап басып жаңағы Дәнеш ағаның жазған әні, әрі сондағы мақсат осыны қыз бала орындаса, десе, қыз бала орындаса, бұл ән жанып кетейін деп тұр шынында да. Тақырыбы да әдемі келіп тұр. Өте жақсы шыққан ән, енді жалпы енді Марфуға апамыз соны Қытай жерінде туып, сол жақтан келген адам ғой. Сондан келіп осында оқып, қазір бітіріп, енді әзірге қазақтың қыздарының ішіндегі ең мықты әйгілі ақын апаларымыздың бірі ғой. Жас кезінде байдың қызы болған керемет сұлу ағаның өзі бір әңгімесінде енді бізге айтпайды ғой, өзінің тұстастарына айтып қалғанында естігенім, жалпы жас кезінде осы қызды қатты ұнатқан екен ол кісіні, аға ұнатып. Араларында қаншалықты махаббат қанша болғанын білмеймін, бірақ та әйтеуір сезімнің болғаны рас. Соған байланысты да шыққан ән бұл. Бәрекелді. Енді Абылай аға бағдарламамызда өз мәресіне жетіп қалыпты. Бүгін уақытыңызды бөліп, осындай әсем әндермен сусындатып, көрерменіміздің құлақ құрышын қандырғаныңызға алғыс айтамыз. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы, дәстүрлі әнші, әйгілі Дәнеш Рақышевтың төл шәкірті Абылайхан Хармысов. Құрметті әнсүйер көрермен, шаңырақтарыңыздан қазақтың ән күйі үзілмесін.